Лас бомбалардың жарылыстарынан кейін қоршаған орта өте дұшпандық сипатқа ие болды. Ауа өлімге әкелетін токсиндерге толы болды. Бұл адамдардың сыртқа шығуына кедергі келтірді. Нәтижесінде көптеген адамдар әулие Петрмен кездесуге кетті. Сондықтан сізге осындай фильмдер ұнаса, оларды достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Енді жайғасып, қысқаша мазмұнын оқу үшін маған қосылыңыз. Бұл ең қарапайым күннен басталады. Ер адам қоқысты шығарып, бір шыны кофе қайнатып, әйеліне төсекке апарады. Артқы жағында жаңалықтар жүргізушісі таңертеңгі тақырыптарды таратады. Ол оны оятып, қайырлы түнді жалғастыруды ұсынғанда, ол бас тартады және тез жұмысқа кіріседі. Қоштасқаннан кейін ол көлігіне отырып кетіп қалады. Үйде жалғыз қалған ер адам дайындалып жатыр. Кенеттен радиодан алаңдатарлық хабарды естиді. Диктор Лос-Анджелес қаласының орталығында және Беверли-Хиллзде болған үлкен жарылыстар туралы хабарлайды. Әйелі үшін қорқып, Лексиге жетуге тырысады. Бірақ желі бос емес. Ол көшеде құрбан болғандардың көп екенін және шабуылдар бүкіл қалада жалғасып жатқанын естиді. Ол шарасыздықтан Лексидің нөмірін қайта-қайта тере береді. Желі әлі де бос емес және ешқандай қоңырау түспейді. Сондықтан ол көбірек көру үшін теледидарды қосуды шешеді. Бірақ ешқандай сигнал естілмеді және сыртқа жүгіріп шыққанда, ол үйлердің үстінен көтеріліп жатқан түтін бағанасын көргенде шошып кетті. Ал диктордың дауысы дірілдеп, төтенше жағдай жариялады. Оған соң, ол оған дауысты хабарлама қалдырып, оны іздеп табу үшін қала орталығына барады. Көшеде келе жатып, ол жалпы дүрбелеңнің куәсі болады. Өйткені барған сайын алаңдатарлық жаңалықтар радиодан беріле береді. Белгілі бір көшеде ол жолды жауып тұрған полиция қызметкеріне тап болады. Әрі қарай жүре алмайтынын түсініп, бұрылып, басқа жолды табуға тырысады. Диктор Лос-Анджелес қаласының орталығындағы құрбандар мен қираулар туралы хабарлауды жалғастыруда. Полиция ешкімді кіргізбейтіндіктен немесе жібермейтіндіктен, ол әйелімен байланысудың басқа жолын іздейді. Ер адам жақын маңдағы дүкенге кіреді, бірақ сатушы оған олардың жабық екенін айтады. Осы кезде оның телефоны шырылдайды, бірақ қоңырау бірден өшеді. Көлігіне отырып, бұл жай ғана жарылыстар емес деген хабарды естиді. Улы химикаттар лақтырылған болуы әбден мүмкін. Бұл өлімге әкелетін токсиндер өрттен шыққан түтінмен бірге бүкіл қалаға тарады. Билік барлығына үйлеріне қайтуға және сыртқы әлемге шығатын барлық жолдарды толығымен жабуға кеңес береді. Ер адам дүкенге жабысқақ таспа мен пластик сатып алудан тартынбайды. Үйге қайтып келе жатқанда, ер адам қайтадан радио тыңдайды. Бұл жолы диктор барлық негізгі магистралдар бейбіт тұрғындардың қозғалысы үшін жабық екенін айтты. Ал полиция адамдарды үйде болуға және жедел жәрдем көліктеріне кедергі жасамауға шақырады. Сол көшеде жолды жауып тұрған полиция көліктерінің саны одан да көп екенін байқады. Бұл жолы полицейлер противогаз киген. Жарылыстар химиялық бомбалардан немесе өлімге әкелетін токсиндерден болуы мүмкін. Кінәлілер белгісіз. Жарылыстар әлі де болып жатыр. Қазіргі уақытта құтқарушылардың бірінші кезектегі міндеті ауаға улы түтін бұлттарын шығаратын өрттерді тоқтату. Бұл айналасындағылардың бәрін өлтіруі мүмкін. Мұны естіген ер адам күлге толы көліктің үстінен өтіп бара жатқанын байқайды. Бірнеше секундтан кейін полиция оны тоқтатып, жүргізушіге іште қалуды бұйырады. Ол сіздің көршіңіз сияқты қызық. Сондықтан ол қарауды тоқтатады. Бірақ полиция оған жұқтырған адаммен байланыста болмаса, дереу үйіне баруын айтады. Ол әйелін табу үшін қала орталығына бару керектігін түсіндіруге тырысады. Бірақ офицер тыңдамайды. Кенеттен біреу жұқтырған көліктен шығып, қашып кетпек болды. Бірақ оны полиция атып өлтірді. Қазіргі уақытта бұл алаңдаушылық туғызуда. Мұны байқаған соң, оның жарайды, менің үйге қайтуым керек деп ойлаймын деп айтудан басқа амалы қалмады. Бірақ жолда ол әлі де әйеліне үнемі хабарласуға тырысады. Үйінің сыртында ол кішкентай баланы көріп, қайдан келгенін біліп, көшеде қазірдің өзінде бейберекетсіздік бар екенін біліп, оны аман есен үйіне шығарып салады. Үйге келген соң, ер адам әйелі қайтып келді деп үміттенеді. Бірақ оның көңілі қалғандықтан, ол жоқ. Көлігінде отырып, ол хаос туралы хабарларды естиді. Онда адамдар полицияның тосқауылдарынан сәтсіз өтуге тырысады. Олар күлдің улы екенін және зардап шеккен аудандарда түтіннің бар екенін растайды. Ол қоюланып, сасық иіске шыдамайтын болады. Дүрбелеңге түскен ер адам кенеттен есіктің ашылған дыбысын естігенде, әйелімен қайта байланысуға тырысады. Артына бұрылғанда, көрші үйдің көршісі пана сұрап, оны итеріп жіберген қарт адамды көрді. Ер адам әйеліне хабарласуға тырысады. Ал көршісі испан станциясына радио орнатып, естігені оны есеңгіретіп тастайды. Ол бірден үйдегі барлық жарықтарды жөндей бастайды. Абдырап қалған ер адам
одан жаңалықты аударуды сұрайды. Ақыры бүкіл үй мөрленуі керек екенін біледі. Осы кезде ол әйеліне телефон соғып, ол қайтып келгенше мұны істеуден бас тартады. Бірақ олар радиодан қорқынышты жаңалықтарды таратуды жалғастыруда. Қаланың түкпір-түкпірінде химиялық бомбалар жарылды. Көптеген аудандарда инфекция жұқтырылып, Лос-Анджелесте карантин жарияланды. Ақырында көзіне жас алып, ер адам сатып алған барлық есіктер мен терезелерді таспамен және пластикпен жабуға құлықсыз. Аяқтағаннан кейін, ол подъезде әйеліне қажетті азық-түлік қораптарын қалдыру үшін қысқа уақытқа шығады. Артына қараса, аспаннан күл түсіп жатқанын көреді. Ол қайтадан әйеліне жетуге тырысады, бірақ әлі де сәтсіз. Бұл арада радиодан ғалымдар жұқтырған жерлерге жылжымалы зертханалары бар келгенін және зардап шеккендерге антибиотиктерді кейінірек алатынын хабарлады. Уайымдаған адам апаттың ортасында тұрған тілшіні тыңдап отыр. Кенет оның телефоны шырылдады. Үмітке толы, ол жауап береді. Бірақ бұл Лексидің анасы. Ол шарасыздықтан жарылыс аймағына кіргендердің бәрі өліп қалуы немесе аман қалмауы мүмкін екенін айтады. Ол Бреттен телефонды Лексиге беруін сұрайды. Бірақ ол телефонды қояды. Қатты күйзеліп, еденге қолын орап отырады және әйелімен болған оқиға үшін қатты жылайды. Сәл тынышталғаннан кейін ол отырады да, ол туралы ойлайды. Содан кейін сырттағы айқайды естиді. Әйелі қайтып келді. Бомба оның көлігінен жарты блок қашықтықта жарылды. Бірақ ол керемет түрде аман қалып, үйіне жетті. Жағдайы ауыр болса да, тыныс алуы қиындап, қатты жөтелді. Ол оны кіргізуін өтінеді. Бірақ Бред бас тартады. Ол бомбалардың улы екенін түсіндіреді. Бүкіл аумақ ластанған және бұл қауіпті. Ол оны тыныштандыруға және жағдайды түсіндіруге тырысып, артқы есікке баруын сұрайды. Бірақ ол тыңдаудан бас тартады. Кейінірек, Лекси тынышталған кезде, Бред жаңалықтарды тыңдау үшін радионы есікке апарады. Диктор белгісіз токсин туралы хабарлайды. Ол бірнеше химиялық заттар мен шығу тегі белгісіз, өлімге әкелетін вирустың гибриді болуы мүмкін. Түнде Бред әйеліне соңғы сәтке дейін күткенін және әлі де мүмкіндік болған кезде есікті жаппағанын дірілдеген дауыспен айтады. Өкінішкейлік не болып жатқанын және оның қанша уақытқа созылатынын білмегендіктен ақпарат бермейді. Лекси күйеуімен есіктің арғы жағында отырып сөйлеседі. Ол олардың осы күнге арналған жоспарлары, ешқашан орындалмайтын жоспарлары туралы сұрайды. Содан кейін ол қалалық телефонның жұмыс істеп тұрғанын тексереді және Бред жауап беру машинасын тексерген кезде оның дауыстық хабарларын тыңдамауын сұрайды. Осы кезде жаңалықтарда вирус жұқтырғандар туралы жаңа ақпарат пайда болады. Карантиндік аймақтан шыға алғандар тағы бірнеше күн оқшаулануы керек, бірақ нақты қанша екені белгісіз. Бұл жаңалық Лексиді ашу мен үмітсіздікке ұшыратады. Ол телефонымен есіктегі әйнекті сындыруға бел буып, кіруге рұқсат сұрайды. Бред бірден тесікті жастықпен жауып, оны тыныштандыруға тырысады. Бірақ ол оны елемей, оны кіргізуді талап етеді. Ол жалғыз өлгісі келмейді. Дәл осы сәтте Бредке көршісінің көмекшісі болып табылатын жұмысшы көмекке келеді. Және оған таңертең дәрігерлер тексеріс жүргізуге, содан кейін тесікті жөндеуге келетінін айтады. Лекси тынышталғаннан кейін, Бред оған оны жақсы көретінін айтып, көмекке шақыруды ұсынады. Шетке шығып, ол 911 нөмірін теруге тырысады. Бірақ желі шамадан тыс жүктелген. Бұл арада жұмысшы әйелімен байланысуға тырысады. Бірақ оның өкінішіне орай, ол жауап бермейді. Біраз уақыттан кейін Лексидің телефоны шырылдады. Бред оның анасы екенін көреді. Бірақ ол сөйлескісі келмейді және телефонды жерге лақтырып жібереді. Ол белгісіз вирусқа қарсы барынша сақтық шараларын қабылдауға шешім қабылдап, жуынатын бөлмеге барып, үстіне бір бөтелке ағартқышты төгіп тастайды. Осы кезде жаңалықтарда қауіпті аймақтарда мерзімсіз карантин сақталғаны айтылады. Келесі күні Лекси жақын жерде қорғаныс костюмдерін киген адамдарды байқап қалады да, мұқият қарағаннан кейін бір түрлі нәрсені байқайды. Қауіп біреуді көшеден полиция көлігіне апарады. Ол бұл туралы күйеуіне айтуға қорқады. Ол оған абай болуды және көзге түспеуді ескертеді. Бұған дейін полицияның ер адамды атып өлтіргенін көргенін айтады. Бұл оны қатты қорқытады. Өйткені ол дәрігерлердің жағдайын тексеруін күтті. Бред терең дем алып, жұмысшының өтірік айтқанын мойындады. Ешкім келмейді. Ол тек оларды тыныштандыру үшін өтірік айтты. Лекси ант беріп, телефонын қайтарып беруін талап етеді. Кейінірек Бред Лексидің сыртта қалмауы үшін үйдегі бір бөлмені оқшаулайды. Ішке кіргеннен кейін ол тамақ пен сусындарды жұтып қояды. Ал Бред оған ақыры 911 нөміріне қоңырау шалғанын айтады. Бірақ бұл жаңалық көңіл көншітпейді. Ауруханалар лық толы,
антибиотиктер пошта арқылы жіберіліп жатыр. Сондықтан олар күтуге тура келеді. Мұны естіген Лекси оның өлуі мүмкін екенін түсініп, үрейленеді. Бред оны тыныштандыруға тырысады. Бірақ ол да үмітін үзді. Біраз уақыттан кейін Лексидің анасы қайта қоңырау шалады. Бұл жолы ол сөйлесуді ұйғарып, анасына оның ортасында болғанын айтады. Анасы оны көмек сұрауға көндіріп, әбігерге түседі. Бірақ Лекси адамдардың қамауға алынғанын көргендіктен бас тартады. Өз көзімен Лекси анасынан оған қысым жасамауын өтінеді. Осы кезде сыртта көлік дабылы өшеді. Ол көліктегі баланы байқады. Анасымен қоштасқаннан кейін ол баланы үйге шақырып, онымен тамақ пен су бөлісті. Ол қорқады және жалғыз. Оның ата-анасы таңертең жұмысқа кетіп, әлі оралмаған. Терезеден әйелін бақылап отырғанда, Бред қатты күйзеліске түсіп, ашуын көршісіне шығарады. Ол тынышталған бойда Бред Лексиге жақындайды. Ол оны баламен таныстырады. Ол оларға бомбаның оны қалай қорқытқанын айтады. Жердің қалай жарылғанын сипаттайды. Баланы тыңдағаннан кейін, Бред Лекси мен бала душ қабылдап, ластанған шаңды шайып кетуі үшін оларды белгілі бір жерге жіберуге шешім қабылдады. Ас үйде жұмысшы Бредке әйелін іздеп кетуге шешім қабылдағанын айтады. Бред оған кетпеуге кеңес береді. Бірақ жұмысшы Бредтен Лексиге қарауын өтініп, бәрібір кетіп қалады. Ол кеткеннен кейін Бред Лекси мен балаға душқа кіруге рұқсат беру үшін үйдің бір бөлігін оқшаулайды. Лекси судың ластануы мүмкін деп қорқады. Бірақ Бред оны оның қауіпсіз екеніне сендіреді. Сол түні душтан кейін Лекси артқы есіктің сыртында бір адамды көрді. Ол қорқып айқайлап, Бредті шақырды. Бірақ бұл олардың көршісі Рик болып шықты. Олар Сан-Педро портының жанында қауіпсіз баспанасы бар аурухана кемесі бар екенін естіді. Бұл жаңалық Лексидің көңіл күйін көтереді және Бредтің қарсылығына қарамастан ол Рик пен бала Тимимен бірге кетуге шешім қабылдады. Бұл оның жалғыз мүмкіндік екеніне сенімді. Жалғыз қалған Бред вирус туралы көбірек білуге тырысатын ғалымдар туралы жаңалықтарды обсессивті түрде тыңдайды. Біраз уақыттан кейін есік қағылады. Ол қорғаныс костюмін киген адамды көреді. Ол өзін арнайы эпидемиологиялық бөлімнің ефрейторы Маршал деп таныстырады. Ол Бредтен жұқтырған адамдармен байланыста болғанын сұрайды. Бред осы уақыт бойы үйде болғанын және әйелін кіргізбегенін түсіндіреді. Ол телефонымен терезені сындырған оқиға болды. Бірақ ол бірден тесікті бітеп тастады. Ефрейтор Бредке іште қалуды бұйырады және олар ішке кірген күл үлгілерін жинайтынын айтады. Бред оның үйіне кірмеу шартымен келіседі. Ол үлгіні сөмкеге салып, оны шыныға жабыстыру үшін нұсқауларды орындайды. Үлгі зертханаға жіберіледі және бірнеше минуттан кейін топ қайта оралады. Бред оның үйіне қызыл белгі қойылғанын естіді. Абдырап қалған ол түсініктеме талап етеді. Бірақ команда оны елемейді. Олар Лекси тұрған үйдің бір бөлігіне кіріп, кетер алдында оны тексереді. Бұл жаңалығы әлі де үміт үзбейді. Біраз уақыттан кейін Лекси қайтып келіп, Бредке көмек ала алмағандарын айтады. Рик пен Тимиді полиция алып кетті. Бірақ ол қашып үлгерді. Бред оның қайтып келгеніне қуанышты. Бірақ Лекси қатты жөтеле бастады. Ол қабырғадағы қызыл белгіні байқап, түсініктеме талап етеді. Бірақ Бред ештеңе білмейді. Кейін олар біртүрлі дыбысты естиді. Фонарды жаққаннан кейін ол өлі құстардың шоғырын тауып алады. Лекси күйеуі мен отбасы мүшелерінің дауыстық хабарламаларын шарасыздықпен тыңдайды. Ол ағасы Джейсонға қоңырау шалып, қолдау сұрайды. Бірақ қайтадан жөтеле бастайды және телефонды қояды. Таңертең Лексидің жағдайы нашарлайды. Есіктің қарама-қарсы жағында отырып, Бред екеуі қарым-қатынастарын, бұрынғы жанжалдарын және ешқашан болмаған балаларын талқылайды. Олар бір-біріне деген сүйіспеншіліктерін мойындап, бәрі жақсы болады деп уәде береді. Кенеттен оларға қорғаныс костюмдерін киген адамдар кедергі жасайды. Олар Лексиді ұстап алып, сүйреп апарады. Бред ашулы, бірақ дәрменсіз. Лексиді алып кете салысымен, ефрейтор келіп, Бредке оның жасаған ең жақсы ісі оны ішке кіргізбеу екенін айтады. Алайда ол телефонымен терезені сындырғанда, оның ішіне ластанған күл кіріп кеткен. Жылу мен ауа өткізбейтіндіктен үй вирустың таралуы үшін тамаша ортаға айналды. Ішіндегі ауа қазір өлімге әкеліп соқтырады. Ал Бредтің өзі вирустың тасымалдаушысы болып табылады. Дәрігерлердің қолынан ештеңе келмейді. Олар үйді қалқандармен жауып тастады. Үрейленген Бред оқшаулауды жұлып алып, оны босатуды өтінеді. Бірақ олар оны елемей, үйге газ жібереді. Бред шығудың жолын іздеп, подъезге кіріп үлгерді. Бірақ күмбездің сыртқы қалқанына соғылды. Полиция күмбездің ауа өткізбейтініне көз жеткізу үшін
оны күзетіп жатыр. Бір полицейдің шыдамы таусылып, пластикке соғылады. Бред орнынан тұра алмай құлап, бірнеше минуттан кейін тұншықтырғыш газдан азап шегіп өледі. Не болып жатқанын сырттан бақылап тұрған Лекси истерикаға бой алдырады. Оның кеткенін түсінген бойда сал болып қалады. Дәрігерлер оны алып кетіп, басқа амал жоқ деп Иве енгізеді. Мөрленген үйдің ішінде радио ойнауды жалғастыруда. Диктор жұқтырған үйлер бұзылып, тергеу жүргізу үшін шалғай жерге жеткізілетінін хабарлады.